Міне, мынадай етіп, пустой етіп жіберген мен затымды, ішінен мынадай жыртып алып алған. Мынау менің қызыма берген водолазка болатын, 90 сантиметр деп тұрған, но қалай жыртып алғанын білмеймін. Жыртып алған, мына жерінен жыртқан, міне, ужас. Келесі осындай посылкам келіпті. Мынау сыртында, міне, 90 сантиметр деп тұр. Бұл менің қызыма берген водолазка болған, но міне, ішінен жыртып алып кеткен. Оны қалай, кім алғанын білмеймін, но міне, кәдімгідей жыртылған. Вообще көңілім қалып тұр, жаман уайымдап қалдым. Этикеткасы бәрі тұр, но водолазка жоқ, пустой.